Бүгін Ақордада Нұрсұлтан Назарбаев еліміздің премьер-министрі Бақытжан Сағынтаевты қабылдады. Кездесу барысында елбасының жолдауын іске асыру бағытында атқарылып жатқан жұмыстар туралы есеп берілді. Бақытжан Сағынтаев бірінші тоқсанды қорытындылап, қысқа мерзімді экономикалық көрсеткіштердің жоғарылағандығы туралы баяндады. Үкімет басшысының мәліметінше өнеркәсіптің тау-кен саласы мен қайта өңдеу секторларындағы көрсеткіштер деңгейі өскен. Сондай-ақ Сағынтаев үкімет әкімдіктерімен, ірі холдингтермен және компаниялармен бірлесіп қолға алынған жаңғыру жөніндегі жол картаның әзірленіп жатқандығын мәлімдеді. Үкіметтің алдында көптеген шаруалар тұр. Бұрынғы қабылдаған бағдарламалар, әсіресе мына индустриялық бағдарлама, нұрлы жер бағдарламасы өте үлкен жұмыс істеуді талап етеді. 100 қадам дегеніміз бар, 5 салалы реформамыз бар. Соның барлығы ішінде қапталып ұмытып кетпеу үшін үкіметтің аппараты қадағалап қарап отыру керек. Оның үстіне жаңадан жарияланған рухани жаңару деген бағдарлама, қазір мен аппаратқа тапсырма бердім, жоспар дайындалып жатыр, қалай істеу керек. Қабылдау барысында Нұрсұлтан Назарбаев бірінші 90-ның қорытындысы бойынша еліміздің экономикасы 3%-ға өскендігін атап өтті. Бекітілген даму бағдарламаларының көрсеткіштерін одан әрі арттырып, оны тиімді деңгейде сақтап қалу керектігіне баса назар аударды. Бұдан бөлек елбасы болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында қойылған міндеттерді іске асырудың маңызды екенін айтты. Енді барлық экономиканың өсіп атқаны, жасалып атқан сіздің жұмыстарыңыз, сіздің бағдарламаңыз бойынша осының жемісі деп білеміз. Соның ішіндегі мынау қысқа мерзімдік экономикалық индикаторлар келетін болсақ, оның ішіндегі өндіріс, ауыл шаруашылығы, құрылыс, торговля, транспорт, байланыс бәрі де өсіп отыр. Өндірістің ішіндегі мысалы тау-кен өндірісі мен қайта өңдеу өндірісінде көрсеткіштері өте жоғары көлемде. Сол себептен енді үкімет өзінің бар күш-жігерінің бәрін осы 3%-дық өсімді жылдың соңына дейін төмендетпей ұстап қалуға тырысамыз.